Сәлем, достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен етті бәліш рецептісімен бөлісетін боламын. Бізге қажеті қатпарлы қамыр, ішіне салатын, сиыр етінен жасалынған, және орылған пиязбен араластырылған начинка. Етті мен қайнатып, майдалап турап алдым. Алдымен қамырды алып, жайымыз. Қажетті формаға келтіреміз. Біз бүгін 4 бүрішті мәлі жасаймыз. Начинканы салайық. Жайып шығамыз. Жиегінен 1 сантиметр қалдырамыз. Қатпарлы қамырымызды екіге бөлген болатымыз. Кішкене ұнды сеуіп, бәліштің бетін жабатын екінші қамырды жайып аламыз. Оны да төрт бүрішті формаға келтіреміз. Қатпарлы қамырдың рецептісін алда болып бірдермен бөлсетін болды. Бәліштің бетін жұмыртқаның сарысымен кішкене сүт қосып араластырып, бетіне жағып аламыз. Дайын болған бәлішімізді 180 градус ысып тұрған духовкаға қойып, 30 минутқа пісіріп аламыз. Етті бәлішіміз дайын. Бәлішті кесіп көрейік. Үйде менің рецептімді пайдаланып, пісіріп көріңіздер. Сіздермен болған мен Лида. Каналымда келесі кездескенше күн жақсы болсын. Астарыңыз дәмді болсын.